мен түрлі уақытларда, түрлі орындарда бірге қызмет еткен кішілерді көремін. Мен алларында баш ие тұрған ғалимдерді көремін. Татар халқының данын бек ирақтарға таратқан кішілерді көре ұзалды. Әзал ол ғажайып нәрсе, ол түйіп мен айткен, для того, чтобы родился большой поэт, нужна большая аудитория ремейки. А большая на натуре, зурлык гулям явыннан, а сифат явыннан, олы аудитория, шындап тапынырлерінен дулқыландырып жібере, ильхам шишмелерінен тығылған буазларын ашып жібере, хэм олы ақылы, олы хислы аудитория алдында әлләрінде изгіліклер шығысы келе. Мен бұ аудитория білі хеш шексіз ұрланам. Әлі күттен түгіргіне мені ұрландырға тағы бір бақыға болды. Ол Зиннатулла Белеледдинов бізнің Мәскәу татар, Қазан татар кішісі жетекшілігінде нендей зор жеңуге ерішті біздің еліміз. Мұның білімді мен құрылманам. Бірінде мен құрылғандар кішілер бек көп, шының үшін кешені башлап. Мен сізге бір шығыр оқиым, аннан сүмінді дәуір. Кеші қайшан құрыр болар. Олы қызы болғанда, киімінен, келінінен, ұнықларда болғанда, дусларына сүйлегенде ғайласы турында, рәхәтләне қиынғанда, үз шаплығын орында. Кіші қайшан ғұрыр бола, халқын мақты алғанда, яға ана оған қалда әбірілсе қалқанға, туған тілінің байлығын көрсеткенде сөзінде, бір-бір түк шаплық тамшысы ағашын шақ өзінде. Кіші қайшан ғұрыр бола, ярышларда ергенде, ең юғары пьедесталда ел байрағын көргенде, аның желбірді ұқтауышын жыр етіп тыңлағанда, ұттырған шақларында да күңілісін мағанда. Кіші қойшанын құрыр бола, үмітін үзмегенде. Үз халқының тарихында хазине ізілегенде, вақтиетіні апыла өтіп, ұлыны көтергенде, үшләшу хисі дауылын тіш қысып өткергенде, кіші қойшаны ғұрыр бола, азат болса ватаны, жаны тілеп қаршы алса ватанының әр танын, өзі тілеген қызметте кешке тұташса күні, тыныш ял, хәм назлы ләззәт татырға берсе түні, кіші қойшаны ғұрыр бола, өзін өзі сынаса, жаны ақылын, ақылы ерек сөзін тыңласа, ертішілікні ұятмаса, қанындағы қиылық масайуға әйләнмесе, өзінде күш тұйуы. Кіші қайшан ұрыр бола. Язмышын қолда тұтса, ғұрырлығының негізін білсе, анынығы тұса, қая барғанын аңласа, жеткәшті жеті шатқа адашмаса, құрыпмаса, кіші ғұрыр жол жатты. И вот это стихотворение, которое я вам сейчас прочитаю сначала на татарском, потом на русском языке, Канта, очевидно, слышал. И после прочтения этого стихотворения, я это читал на стадионе, был еще жив Кадыров, президент, стадион встал. Бывают у поэтов знаменательные и знаменитые стихи. Вот одно из таких стихов моих я сейчас вам прочитаю. И исполнение этого стихотворения я посвящаю замечательному писателю Чечни Канте Ибрагимову. Прочтение.
Yenke, üske üsmesin eli deyip, baş butağımını kissin, min bit yan yokka üsen. Kinglikke gitmesin deyip, yan yoklarımını kissin, min kuyulukka üsen. Kuyulukka üsmesin deyip, yabaldaşımını kissin, min tamır yokka üsen. Бәғріне шағын шедейін, қазық тамырға түшсен, қабірін үстінде өсен. Если мне макушку срежешь, чтоб не рос я в вышину, густотой побегов свежешь, я раздамся в ширину. Если мне обрубишь ветви, чтоб вшир не рос весной, зашумлю под вешним ветром бесконечную листвой. Если листья срежешь вскоре, чтобы в крону я не рос, я тогда подамся в корень, под землей продолжу рост. Если мне подрубишь корни, чтобы вовсе извести, над твоей могилой черной буду заново расти. Дантыға еріп, жәһәннәмді көріп қайтып бола. Гёте ярдәмінде бәхетлі мезгілді тоқтатып бола. Хайамға қушылып, туфрақтан яңадан кішіге әйленіп бола. Тоқай қышына тұтынып, дүния шетлігінден ұшып шығып бола. Әжәннәр ешігін ашышушы, бірігіне кіші бар, сүйген яр. Әм бұл китапқа кесім кетуші шығып әнашушы. Я шол за Данте в час распада, чтоб увидать все круги ада. Погёте, смяв закон движения, я останавливал мгновенья. Из пепла, словно феникс птицы, Хайям помог мне возродиться. Тукая огненная лира меня спасла из клетки мира. Но лишь с тобою, дорогая, я смог открыть ворота рая. Эту женщину. Это перевод Вадима Кузнецова. Уванда волна, синенешен бюген нерся туда, сима бюген нерся табылды, сима бюген кияш нешен болды, ой яқтысы нерся сүйледі. Сені бүгін тыңдық нешіп күшті, жиллер сіңа нәр сәтіләді, өткеніңді еш білесім келмей, янған, ұшқан, таңған, түгілген, мотор болса бүгін дүния, демек, язмышында мен бар бүгінден. Бұл әзі, что ныне происходит, и в жизнь твою хоть ненароком входит, как на тебя взглянуло нынче солнце, о чем с луной шепталось ты в оконце, как тебя ветер обнимал украдкой, что диктовала тишина в тетрадку, зачем мне знать, что было до меня? Оно давно сгорело без огня и утекло, словно воды струя, отныне в жизни только ты. На сегодняшний день основного переводчика и друга Николая Владимировича Переяснова. Қағылмашы кірфетләрің білерің, қытықлама менің қанымына, күз нұрларыңына ұрынғаш тәжуя язайды маңымына. Қағылмашы кірфетләрің білерің, қағылмашы қиматының білерің, есірт мәші қисләр сақшысың,
Шикәлерге күзләр қағылғанда, Язға қабат қайтыр шағмысын, Қағылма шимен атының білән. Қағыл, қағыл мен атының білән, Исірім шытағын, исірім, Йыллар ұза, ерек туза екен, Әхислер саф қала ескірме, Қағыл, қағыл мен атының білән, Қағыл, қағыл кірфіклерің білен, құтырынсын қанын дұласын, келеменің сенің сөзлеріңе назыл ташқы болып дұласын. Қағыл, қағыл, кірфіклерің. Не прикасайся же ресницами своими, не будораж моей кровь и кровь и страсть. Коль я стою, то я могу упасть. Твой взор такую излучает власть. Не прикасайся же ресницами своими. Не прикасайся же дыханием своим. Оставь, не опьяняй остатки воли. Я сед, как снег, как горсть мельчайшей соли. Мне не вернуть былой весенней доли. Не прикасайся же дыханием своим. Коснись дыханием своим, хочу я охмелеть. Нет сил бороться, с годами сердце вроде тише бьется, но чувством в сердце хорошо живется. Коснись дыханием своим, коснись ресницами легко, пусть понесется жарко кровь по жилам. Хочу быть словом высказанным, милым, твоим быть словом, породненным с миром. Коснись ресницами. Еланықта, күлдікті, байынықта, білдікті, күңіліміз не кірдемсіз, дүниесіна еңгі. Біз іштікті, құштықты, сүйрелдікті, ұштықты, күңіліміз не құрдемсіз, дүниесіна үш жоққа. Аздық та біз, туздық та, түзәліктік те, бұздық та, күңіліміз не күсірдемсіз, дүниелықта қызаққа. Все было в жизни смех и слезы, любовь и бедность, тьма и свет, война и мир, стихи и проза, но на судьбу обиды нет. Мы пили, пели и рыдали, сгорали в страсти и в борьбе. Мы без вины 100 раз страдали, но нет желания мстить судьбе. Мы ошибались, исправлялись, себе твердя сквозь боль. Держись, вы думаете, мы сломались, мы вдвое больше любим жизнь. Перевод Переяслава, герба, гимна, флага, анда, минер, жан жылымның, әм күнгіл энергияның, иран энергияның бек көрініші бар. Флагны қабыл етмейді депутатлар. Кімгәдір яшыл түс құшамы мүсілманлар түсі, кімгәдір қызыл түс құшамы коммунистлар түсі, кімгәдір бақ түс ұшамай дегі сатылы байрақ тұтып шығарушылар күші түсілерге идеологик аңылатма бере башладылар. Мен да құлақтан шыққан едім. Фәрид Хайрулович Мұхаммед шын бұл вақытта Дәулет Советі рәйесі еді. Мен аның орынбасары едім. Әм көрәбіз депутатлар бұл флагны қабыл етпей шықтыр. Шында Фарид Хайрулович айтты, Ренат Максумович, у вас есть заключительное слово. Мен юқ деп кіне айтмақшыдым, яныңда бір китап бар еді. Хәм шул китапта бір шығыр бар еді. Мен аны мұна баштым, ол үзіннен біз келіп шықты. Хәм мен ол шығырны, мен там есть Фарид Хайрулович, есть у меня заключительное слово, деп чықтым китапына оқтарап тұрым, әм мінәшу шыршығырына оқыдым,
татарчасы аңына мен аны ұшы алмады. Үз батыры, әр шал ең зор батыр, тілесәгінен енді қалыпның, ол күшілер әр деп шағыштырма, мұр әбетсіні, яки қалыпның, әр екісі қалық көңілінден қиял болып қалқып шыққанлар, әр екісі ғазиз елі үшін, ат мінгенлер, қылыш тыққанлар, иллер ұртақ болмағанда алар, бір-бірсіне қаршы қалыққан, көңілімді бүгін алар дегіз, илья мұр етсті алып та, шағыштырма, шағыштырлардан бары ренжіргіне батырлар, зор дұслыққа яра сала тұрған, көтер алмас ташылар, батарлар. Үз батыры, әр шақ ең зор батыр. Тілесәгінден енді қалыпның алар дегіз, Чынки ватан ұртақ, Илья Муревецінің алықның, дедім де, Фарид Хайрулыч, «Кто за наш флаг?» деді, үш кіне кіші паршы қолы көтерді. Қалғандар барсы да, тауыш берді, әм біздің қақсы кіне көтерді. Это стихотворение я читал в Георгиевском зале Московского Кремля, когда президент Владимир Владимирович Путин мне вручал, как уже Ленар Сергеевич сказал, высшую премию нашей республики в Татарстане. Эта премия появилась через 47 лет после Мусы Джалиля. Муса Джалиль получил Ленинскую премию, а вот государственные премии Российской Федерации это такая же самая высшая премия, и вот через 47 или 49 лет мы привезли эту премию в Татарстан, в Казань. И вот, когда мне вручал он, я прочитал вот это стихотворение. «У каждого народа свой герой, своя мечта о мудром и великом. Зачем же так бессмысленно порой мы сравниваем Муромца с Алыпом? Нет, не князья, крестьянские сыны в лихие дни тревоги и печали всех на коне за честь своей страны. Они мечи из ножен вынимали, горела степь, красна была вода, звенели стрелы в грудь, входя упруга. Не их вина, скорее их беда, что шли они войною друг на друга, не сравнивая. Не важно, кто какой, зазря батыров обижать не нужно, иначе могут в ярости слепой они по камню бросить в нашу дружбу. У каждого народа свой герой, он всех сильней, он всех мудрей на свете. Плечо к плечу стоят Алып с Ильей, одной земли, одной отчизны дети. Узгар шлярный ватала. Синде нинди үзгәрішілер күрәмі. Күзлерінде ұшқын дұңырақ. Түндей шешілерінде таң біліне. Сүзсіз тұрларын шұңырақ. Әқалғаны барда әлік кіше. Таушында шул күміш чын. Мешілігімен бір не келет мені. Бик буласын келе емішчен. Николай Владимирович Переяслав в стихотворении перевел так. Что изменилось в тебе, дорогая? Взгляд стал печальный с течением лет. В косах пшеничных, как будто снега я, вижу метельные остались след. А в остальном ты оставилась все той же, в голосе тот же серебряный звон. Если захочешь общения с прошлым, я навсегда буду твой почтальон. Аңладым. Мен бұл сұрауға жауап беремін. Россияда соңғы 12 жыл ішінде нульдан башлап премьерға қатты кетірілген бір опералайық,
бір балет дайық. Бүтін театрлар, Большой театр, Мариинский театр, Пермь театр, Свердловск театр, әмбашқалар, олар шулық бір репертуарына қабатлат қойылар. Шулық Евгений Онегин, шулық Шевкунчик, шулық башқа әсерлер. Ән нулдан алып, юқтан әсер етіп күтерген. Бірден бір театр бар, Муса Жәлел есімдегі опера әм балет театры. Қисса Юсуф деген балет қойды, елінің ең жоғары бәйесін алғанбыз аның ішінде. Шағир махаббаты деген опера қойды. Ол опера Тоқай премиясын алайын болды, һәм Золотая маска алды. Милли репертуар бойынша ең оңышлы Россиядан кішілеген театр Муса Жәлел есімдегі Қазанның опера һәм балет театры. Тағылыңыз сұрады. Қазанда шағирлер, еш шағирлер бар, һәм бик үмітлі шағирлер бар. Шиғыр яза білушілер көп, версификация білен, яғни шиғыр түзі білен шағирлерді алғышылар бик көп. Ә шағир болар үшін башқа бір керек. Бір француз ғалимы әйткен, ну, мына ди шағир, сен ди қолыңа қалам алды, біраз ғана хис, бір сауыт алды, ол сауытқа біраз ғана хис салды, біраз ғана брош салды, біраз ғана тұз сал, біраз ғана хисіңді қуш, біраз ғана ақылыңды қуш, шуны жүрек бұтыңа қойып қойна, қалам ал, шуны ман, әмәләкен яза башлағанша, сеңа барыбір шағир болып туарға керек. Шағир болып туарға керек. Yazmışım bu elbette Tokay. Prozaiklerden elbette benim için Galipcan İbrahimov. Ben bir dahi yazmışı bir süre kalıpta var. Ben Çıngız Tarikovic Aytmatov bile söyleşkenim buldu. Onun bile iş şaşırma doğru geldi. Eytti. 1932 yılda Meskev'de Galipcan İbrahimov'un Kazak kızı romanı тәржімеде басылып шықмаған болса, мен мұнды жазушы бола алмас едім, деді. Айтматов етті. Біз Ғалимжан Ибрагимовны зорлап бітіре алмаймыз. Ол шу дәрежеде зор. Анды жазушылар бек сирәп туа. Әлбәтті, башқа зор жазушылар да бар. Шағирлер арасында менің батыр шағир деп сұрасалар, екі кіші келіп басып өз алдыма. Бірсі әлбәтті Муса Жәлел, екіншісі Фатих Кәрим. Фатих Кәрим кебі жазушы шағир дүниеде жоқ. Фронтта соғыстың башынан алып ақырына қатылды бола. Һәр уақыт окопта бола, сапер бола. Тіге қайбір жазушылар кебі фронт газета редакцияларында ішілмейді. Үстел артында отырып жазды. Ол автомат тұтып соғыша, хатта бір хаты бар. Мен сен ағазы Көлгізбер яндағы бір хутырдан жазам. Хутырдың үсті яна, түтіні подвалға түше. Бұл хатымны сен автомат прикладына қойып жазам. Мына шушы келіш, үш тапқыр яраланы. Фатих Кәрим, 150 шығыр жазам соғыш вақытында. 8 поэма жазам. Ике повесть яза, бір пьесы яза. Мынды язушы рус әдәбиятында да юқ, татар әдәбиятында да юқ, мин білген дүния әдәбиятында да юқ. Міне ұшағы Фатих Кәрим. 4-5 оратория яздым. Кіші Мерсей Ярлын білен машина, Якупов білен, Бату Малюков білен Қазан, онан соң Екатерина Кожевникова білен, Мәскәу композитор Вадим Кожевниковның қызы Екатерина Кожевникова білен, біз яздық Мулланур Вахитов турында оратория. Алар башқарылдылар, но оратория жаңа. Бұл сұрауыны мені бік бірелер мұны сұрауыны ең бірінші ұрғызыны қойшан язырға тұтындығыз дейді әйбет. Бігірәтті мәктәпте
Birader bu sıra hem min bulay edip cevap verelim. Sizge de şu mektepte işe cevap versem aşılanmazsınız. İn birinci şiirini bir elbette birinci tokur hoşik bulmaş yazdım. Hem bu cevaptan sonra minden elbette sırayla. Siz koçun birinci tokur hoşik bulmasın diye. Hem min bir de yaşım bir şeydim. Birinci klasa okuğunda. Biz baletni Moskvaga olib kelib ko'rsatilgan hisobladik. Moskva teatrlari qabul etmaydi, chunki yuzlarida noldan boshlab ishlangan operada yo'q, baletda yo'q. Shuning uchun bolalarga kimningdir yaxshi asarini olib kelib Bolshoy teatr sahnasida ko'rsatib, biroz ona o'zingiz anglatasiz. Shuning uchun qo'yishani olib keldilar. Garchi Bolshoy teatrining direktori біздің бұл районның кешірақ соғы деген ауыл егілді. Әмі әкен қайшан біздің опера әм балет Мәскәуге келдір, ғансын мен әйті алмейді. Әбі үмінгі күнді біз Резиде Ахиярова білен «Алтын Орда» деген балет жасамыз. Мен байырыны нәрсә дегенде футбол білен чалыштырыр едім. Менің бір футбол турында шығырым бар. Жан ауырта, ерек яна бүгін, футбол ялқынлары ұт түртті. Қазан негірлары қалқасына, Мәскәу негірлары тұп кетті дейді.